Қымбатты теле көрермендер, біз тікелей эфирдеміз, ал біздің қонақ студиямызға келіп жайғасқан мейманымыз бар, ендеше қонағымызбен таныс болыңыздар. Біздің кезекті қонағымыз Байдуашева Сәндігүл Базарқұловна, педагог, ғылым магистрі, Ақтөбе облыстық ғылыми тәжірибелік орталығы, яғни психологиялық әлеуметтік қолдау бөлімінің әдіскері, практикант, психолог. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Таңғы көңіл күйіңіз қалай? Керемет, бүгінгі күн өте керемет күн. Енді психологсыз, яғни балалармен жұмыс жасайсыз. Енді жаңа 2022-2023 оқу жылы сізге құтты болсын дейміз. Енді айтыңызшы, қазір мынадай бір бүгіннен бастап, мынадай бір маусым басталды. Ата-аналар балаларын тек тоқпақтап отырып, сабақ оқытқызатын деген сияқты. Жалпы баланы білімге дайындау барысында баланың психологиясын қалай жаттықтыру керек? Осы туралы айтыңызшы. Ең бастысы біздің ата-аналарға айтатын кеңес ол біріншіден, яғни ұсыныс деп айтуға болады. Баланы мектепке дайындаған кезде психологиялық дайындау деген бар. Физиологиялық дайындау енді ол баланың дене жетілімі, өзінің жас ерекшелігі болатын болса, психологиялық ол міндетті түрде балаға мектепті қызықтыру керек. Мектеп оны бірден келетін балаға керемет қылып қызықтырып көрінбеу мүмкін. Өйткені ол демалып жүрген бала, біріншіден ешқандай ойынның баласы, екіншіден үшіншіден ол телефонда отыратын бала болса, онда мектепке қызықтыру қиын. Сондықтан да ата-ананың негізгі бағыты мектепті бақтау керек, мектепті қызықтыру керек. Қазіргі современный тілмен айтқан кезде баланы мектепке кәдімгі психологиялық тұрғыда бақтау керек, дайындау керек. Жалпы қазіргі таңда, қазіргі бала тәрбиесі мен бұрынғы бала тәрбиесі өзгешелігі бар. Бұрын бізде ата-анамыз айтып жатады, біздің кезімізде ата-анамыз осылай оқытатын, кәдімгі бір төмпекшіте оқытатын деп ше. Қазіргі кезде баланың көбіне психологиясына мән беріп жатамыз. Мысалы, айырмашылығы қандай бұрынғы кезбен қазіргі кездегі? Айырмашылық өте үлкен. Өйткені ол кезде балаға балабақшадан кейін мектепке бару міндет болып көрінді де, және балада басқа ешқандай қызығушылық болған жоқ. Яғни ол бір өзінің дәрежесімен кезегімен келетін нәрсе екенін біз қабылданды, иә. Өйткені біздің заман басқа заман деуге болады. Ал қазіргі балаларда қызығушылық туғызатын нәрсе көп. Ойын баласы, телефон баласы дейміз, жан жақтан қосымша білім беретін де мүмкіндіктер бар. Бірақ біздердегі осы жерде ең бір нәрсе ата-ананың өзгерісі. Ата-ананың өзгеру өткені біздің қазіргі ата-анамыз бұрынғы балалар. Ал енді бұрынғы ата-ана мен қазіргі ата-ана алатын болсақ, жер мен көкте айырмашылық бар. Осының барлығы балаға әсер етеді. Дұрыс. Енді Сәндігүл апай, сізге мынадай бір сұрағым болып отыр менің. Негізі көбінде мынадай бір метафораларды келтіріп жатады. Бала ол саз балшық, оны қалай иетін болсаң, сол жаққа қарай еңкейет деген сияқты, сол жаққа қарай иемденет деп айтып жатады. Енді бізде қазір білім беру реформасында біршама өзгерістер болып жатыр. Ал баланың психологиясы осы бір өзгерістерге қаншалықты дайын, оларды қаншалықты, қанша уақыттың арасында иіп алуға болады? Шын мәнінде баланың психикасы, ол біздер ересектер тарапынан қандай нәрсеге болса да олар дайын, өйткені олар ашық алаң деуге болады, иә. Ал енді бұл жерде баланың дайындығына кедергі келтіретін ересектер, өйткені ересектердің қорқынышы, уайымы, өзінің шектеулері балаға әсер етеді. Шын мәнінде бала өзгерістердің барлығына дайын. Психологтар тек қана балалармен ғана емес, сонымен қатар оқытушылармен де жұмыс жасайды ғой негізі. Енді оқытушылардың тарапында кейде бір балаға қатты айғайлап жіберіп жатса да, баланың психикасы сынып қалатын кездер болады. Осы тұрғыда баламен қалай жұмыс жасау керек педагог мамандар, сол туралы айтып өтсеңіз. Рахмет, бұл қазіргінде өте өзекті сұрақтың бірі. Ата-ана мен бала ересек алатын болса, ересек ол педагог және ата-ана, иә. Ал бала ол бала. Біз жаңадан дамып келе жатқан, жаңада өскін деп алсақ, енді бұл жерде біз екі нәрсеге мән беру керекпіз. Егер мұғалім де ата-ана да былай ересек адам сияқты ата-ананың рөліне еніп кететін болса, яғни үш рөл бар ғой, ата-ана бар, ересек бар, бала бар. Осы үш рөлдің жоғарғысы ол ата-ана рөлі. Бала мына жерде тұрады. Сол кезде қарым қатынас ешқашан да конструктивті болмайды. Өйткені ата-ана да ересек педагог та контроль жасауға ұмтылады. Яғни олар бұйрық беруге ұмтылады. Ал баламен бірдей деңгейде болу үшін ересектің қалпына түсу керек. Сол кезде бала да ересекке көтеріледі. Осы екі қарым қатынас өте оңтайлы да өте ұтымды. Балаға да ересекке де конструктивті қарым қатынас алып келеді. Бұл жерде түсінбеушілік болмауы мүмкін емес. Енді бір нәрсе ескеру керек. Балаға біз бала деп қарамау керек, біз баланы тұлға деп қарау керекпіз. Қазіргі заманда біздер төрт түрлі тәрбиенің
куәгер болып отырмыз, иә? Соның ішінде дамыту үшін тәрбиелейтін ата-аналар бар, олар балаларын барлық нәрсеге береді. Баланың қызығушылығымен, қажеттілігімен, балаға өзіне қаншалықты ұнайды, ұнамайды, онымен ақылдаспайды. Соның кесірінен көп балаларда стресс болады. Шаш түсіп қалу, тағы да басқа оқуға деген қызығушылықтың жауып қалуының барлығы соған әсер етеді. Өмір бойы екінші мектептің есігін ашпайтындай болатын балалар бар. Қалған үш тәрбие қандай болды? Стихийный дейді, яғни құбылмалы. Ол бір жағдай болған кезде отырғызып алып, немесе тұрғызып алып балаға ұрсу. Сол кезде тәрбиелеп бастаймыз. Бір ситуация болғаннан кейін ғана. Бұл яғни табиғат, жаңбыр жауған кезде зонтик бере қоямыз, қатты жел болған кезде курткасын кигізе қоямыз деген сияқты, иә. Екінші тәрбие ол бейімдеу. Яғни қоғамның барлығы риза болу керек, ең басты бала соған бейім болу керек. Ол кезде де біз баланы жоғалтып аламыз. Бала өзінің ясын жоғалтып алады, жетекке еріп кетуге ыңғайлы болып тұрады. Үшінші жан дамытушылық, төртінші жасампаздық. Жасампаздық қазірден бастап баланың мына ойын баласының неге әуес екендігін, неге қызығатындығын, қандай қабілеті бар екенін кішкентайынан бастап байқап, соған бұру. Сосын қазіргі мына бүгінгі біздің алдымызда тұрған міндет ол отаншылдық, білімге құштарлық және еңбексүйгіштік. Осыны кішкентайынан бастап. Үш жастан бастап балада өзіндік ия пайда болады, ол өзіндік мені осыны көп атаны көтере алмайды. Күта қандай болып сен кімсің деп айқайлайды. Ал сол кезде баланың біз ішкі лидерлік ясын жауып тастаймыз. Апай, енді соңғы сұрақтарымыздың бірі болсын сізге. Айтыңызшы, қазір еліміздің барлық мектептерінде салтанатты шаралар өтіп жатыр, иә? Білімге құштарлық ең алғашқы осы салтанатты шараға психологиялық тұрғыда дайын баруынан басталады ма? Жоқ, дүниеге келгеннен бастап ең бірінші ұстазы ата-анадан басталады. Өткен үйдегі адамды кітап оқитын болса, баланың да білімге деген, оқуға деген, кітапқа деген қызығушылығы көтеріледі. Егер кітап оқы деп бәрі телефон отыратын болса, ол жасалмайды. Қазіргі таңда негізі менің ойымша, бұл жерде тағы да салыстырғым келіп тұр. Мұғалімнің өкілеттігі кішкене түскен секілді. Өйткені біздің кезімізде мұғалім бізге сөз сөйлеп зекейтін болса, біз үндемей тұратынбыз. Ал қазіргі таңда оқушылар ондай емес, менің құқығым бар деп өзінің құқығын қорғайды. Көбіне мұғалімді кінәлі қылып қояды, енді оны айта кету керек. Жалпы бұған не нәрсе қатысты? Отбасыдағы ата-ананың берген тәрбиесі ме, немесе сырттағы алған жаңағыдай телефоннан қарайтын, мысалы көбіне содан алған бір тәрбие ме? Дұрыс айтасыз, жан жақты бәрі де кінәлі деп айта алмаймын, бірақ бәрі де себепкер деп айтуға болады. Өйткені ең бірінші біздің бетпердеміз ол педагог болатын болса, айнаға қараған кезде өзінің кім екенін сезінетін педагог болу керек. Екіншіден үйдегі ата-анада педагогқа деген құрметті жоғары болу керек. Үшіншіден қоғам. Қоғамның алдында педагогтың мәртебесі жоғары болу керек. Сәндігүл апай, енді айтыңызшы, сіздің мектеп бітіргеніңізге қанша жыл болды? 28 жылға аяғасты барады. 29 жыл енді толады, иә? Иә, 29 жыл. Енді сіз мектеп оқыған жылдары қандай әндер ең танымал болып жатыр еді? Жалпы мектеп туралы әндеріңіз бар ма? Мектеп туралы әндер бар, ол біздің мектеп бітірушілер әні бар. Сосын өзіміздің жергілікті ақын, әуесқой ақын композиторымыз, ағайымыз Жолдыбай Айтқұловтың мектеп бітірушілер әні болатын. Біз үшін ол ең бір гимнынан да бірдей теңдес ән болатын да. Өте керемет. Енді апай, бүгінгі таңғы бағдарламаға келіп берген сұхбатыңызға рахметімізді айтамыз. Сіздердің жылдарыңыздағы әндер осы болды. Ескендір Хасанғалиевтің әндерін тыңдап өстіңіздер. Ал қазіргі мектеп туралы әндер қандай? Оны Сая Сайрекенова әріптесіміздің дайындаған бизнес сюжетінен бірге білейік.